Жылу ақысын тағы қымбаттату керек. Бүгін табиғи монополияларды реттеу агенттігі үкіметке осындай ұсыныс жасады. Бағаны көтеру арқылы жылу жүйесін жаңғырту көзделеді. Бұл мақсатта қазына қаржысынан да жергілікті бюджеттен де қаражат бөліну жоспарланған. Апатты жағдайда деп танылған жылу желілерін жөнге келтіру үшін тұтынушылардың қалтасы қаншалықты қағылмақ? Үкімет үйінен әріптесім Мәншүк Мақсұтқызы тарқатады. Еліміздегі жылу желілерінің 70-80% қауіп төндіреді. Саршұнақ аязда құбырлар жарылып, жұрт жылусыз қалып, әбігерге түскен кездер аз емес. Осыны ескерген табиғи монополияларды реттеу агенттігі биылдан бастау алып 2020 жылға дейін жалғасатын жаңғырту бағдарламасын жасап шыққан. Есеп қисапта агенттік көп бас қатырмағанға ұқсайды. Бұл шаруаға 200 миллиард теңге шамасында қаражат қажет болса, оның 120 миллиард теңгесі республикалық бюджеттен бөлінеді, ал 58 миллиард теңге тариф арқылы қаржыландырылмақ. Жергілікті бюджетке жүктелген жүк тіпті жеңіл. Олар республикалық қазынадан бөлінетін қаржының небәрі 10% ғана көтереді. Жалпы республика бойынша 1000 жоқ километр желілер жөнделеді. Нәтижесінде шығындар 22%-дан 18%-ға дейін төмендейді. Ал активтердің тозуы 55%-ға дейін азаяды. Тарифтер әрине көтеріледі, бірақ ол инфляцияның дәлізін ескеріп отырып өзгереді. Республикалық бюджеттен бөлінетін 70%-дың тек 10% ғана жергілікті қазынаға жүктелуі қисынға келмейді. Жылу желілерін жаңғырту бұл әкімдердің мүддесінде. Сондықтан қосымша қаржыландырудың үлесін арттыру қажет. Осылай деп ескерту жасаған үкімет басшысы жоспардың қаржыландыру сценарийін қайта қарап шығуды тапсырды. То, что должны быть в нормативах предусмотрены. Бекітілген нормативтерде сапалы құбырлар міндетті түрде болуы керек. Өйткені бұл жылу желілерінің қолдану мерзімін ұлғайтып, жылуды ысырап етпеуге мүмкіндік береді. Бұл тарапта бақылау қатаң болады. Мұны әкімдермен бірлесе отырып жасау қажет. Айтылған қаржыландыру жоспары әлі де өзгерістерге ұшырайды. Әрбір өңір бойынша жеке есеп жүргізу қажет деді премьер-министр. Ал бағдарлама қолдау тапса, жаңғырту жұмыстарына дайындық осы жылдың маусым айында басталмақ. Мәншүк Мақсұтқызы, Ержан Қанапияұлы, Астана.